Жомарт Қартбайұлы Қартбаев 1966 жылы Қызылорда облысы Арал ауданы Жақсықылыш кентінде дүниеге келген. Мамандығы құрылысшы. Қоғам белсендісі. Қазіргі таңда Ақтөбе қаласында тұрады. Азаматтық бастамалар орталығы қоғамдық қозғалысының төрағасы. Отбасылы, 4 бала тәрбиелеп отыр. Өмірлік ұстанымы: ер ел үшін туады, ел үшін өледі. Азаматтық бастама орталығы Ақтөбе қаласында құрылған. Бұған негізгі мұрындық болған Александр Мандрикин деген ағамыз және осы Ақтөбе қаласының зиялы қауымдары бірлестігі. Негізгі көтеріп отырғанымыз біздің Ақтөбе қаласының әлеуметтік ахуал, экологиялық ахуал. Соның ішіндегі бау-бақша ұжымдардың көптеген заман талабына сәйкес күнкөріс барысындағы Қазақстан Республикасы Конституциясында жазылған құқыларымыздың шектелуіне байланысты көтерілген бірлестік еді. Бау-бақша ұжымының шын заңнамасына келетін болсақ, бұл жаз айларында көктемнен күзгі салынға дейін тұрып, сорада егін егу, бау-бақша өнімдерін өсіруге байланысты есептелген түсінеміз. Бірақ бардың күнін жоқтың зарын кешкен қарағалық сораларға үй салып, өздері қамтамасыз етіп күн көруге мәжбүр. Осыған байланысты біз заң шеңберінде қалалық әкімшілікпен, ЖХХ мен құзырлы мекемелермен осы бау-бақша ұжымдарының әлеуметтік ахуалын шешу үшін ол тоқ жүргізу, ол жол, ол газ, мектепке қатынау балдардың медициналық көмек, сол сауалдарға байланысты көптеген бірігіп жұмыс істеп, осы шын тоғайда көптеген жетістіктеріміз де бар, Аллаға шүкір. Соған байланысты ашылған азаматтық бастама қоғамдық қозғалыс еді. Шындығында бұл бау-бақша ұжымдары сезонный дейміз ғой, жаңа белгіленген уақытта пайдаланатын жер телімі. Ал бірақ өкінішке орай халықтың жоқтықтың салдарынан, өйткені 10 сотық жер сатып алу өте ауыр, үйлер сатып алу қымбат. Сондықтан осы ауылдан, аудандардан, облыстың өңірінен келген қарағалық сорада тұруға мәжбүр. Қазақстан Республикасының жер кодексі 50-ші бабына сәйкес, Қазақстан Республикасының азаматтарына жеке тұрғын үй құрылысы үшін, жеке қосалқы шаруашылық жүргізу үшін, бау-бақша, саяжай құрылысы үшін жеке тұлғаларға жер учаскелері жеке меншік құқығымен немесе жер пайдалану құқығымен беріледі. Енді түсініңіздер, бұл шын бардың күні жоқтың зарын кешкен қарағалық. Ауылдық жерде өйткені қазір көп жерде құлаузы үстінде мал шаруашылығы, егін шаруашылығы, бай ақуатты адамдар жекешелендіріп алғанда қарағалыққа өте ауыр тиіп отыр. Сондықтан мәжбүрлі түрде қалаларға көшіп жатыр. Ол бүкіл Қазақстанның түкпір-түкпірінде қандай бір қаласында болып жатқан жағдай. Бұл бардылықтан, астамшылықтан келіп қалаға келіп жатқан жоқ. Егер жақсы дамыған, әлеуметтік ахуалы шешілген ауылдар өніп жатса, туған жерді ешкім тастап кетпейді. Енді бау-бақша ұжымдары өзі үшке бөлінеді, ол қызыл, жасыл, көк болып. Қызыл дегеніміз орада су тасқынына байланысты, ораға ешқандай әлеуметтік ахуал шешілмейді. Бірақ сары мен жасылға мына Ақтөбе қаласының картасы уже сызылды. ПТП дейді, план детальной планировка. Ол уже іске асып, бау-бақша ұжымдарына байланысты көптеген әлеуметтік ахуал шешіліп жатыр. Міне жақын арада Алла бұйыртса 4 бау-бақша ұжымына жаңа жилой массив дейміз ғой, тұрғындық несін беріп, мәртебесін беріп, қалаға кіреді. Бұл 21-ші ғасыр, сіздер түсініңіздер. Жер бетіндегі ең бай мемлекетпіз. Жұрт құтырғаннан, астамшылықтан көшпейді. Жастары 60-қа 70-ке келіп, ауылын тастап, елін тастап, ата-бабасының жұртын тастап қалаға көшу мәжбүрлі түрде жоқтықтың салдарынан, әлеуметтік ахуалының шешілмеген салдарынан соған байланысты қалаға келіп отыр. Burada дұрыс түсіну керек. Егер дамыған, қаржылат бөлініп, мына қағаз жүзінде емес, іс жүзінде өңірлердің, ауылдардың
аудан көлеміндегі ахуалдар шешіліп жатса, қалаға ақсақал, қарасақал, қарт аналар көшпес еді. Амалсыздан, жоқтықтан келіп отыр бұл жерде. Бұны да түсіну керек дұрыс. Ауылда ондай жағдайлар жоқ. Мысалға, тек қана мен Жақсықылыш кентімді айтайын. Ең өңірдегі Арал ауданы Қызылорда осында бай өнеркәсіп ауылда тұрамыз. Өкінішке орай әлеуметтік ахуалы шешілу өте ауыр, өте. Орада Арал тұз деген бай ахуатты өнеркәсіп тұр. Жақсықылыш кентінде бүгінгі таңда мәдениет үйі жоқ. Бір ғана мектеп салды, ол да сордың ортасында тұр. Әлеуметтік ахуал шешілмеген. Спорт комплексі жақында салынды. Оның да толыққанды жұмыс істеліп отқан жоқ. Өйткені 80 километрдегі Сексеуіл станциясындағы орталыққа қарайды екен. Ол қандай біздің келіп, қандай әлеуметтік ахуалдарды шешеді? Парктер жоқ, ештеңе жоқ. Өкінішке өте ауыр, өте ауыр. Шындық. Қазір соған байланысты жақында Арал ауданы әкімі шақырып, құзырлы мекемелермен кездесіп, Жақсықылыш кентінің әкімдерімен кездесіп, көптеген ой сөздерімізді ұсыныс жасап, енді үкіметтен соған байланысты Жақсықылыш кентінің болашақта дамытуға инфрақұрылымдарын жүргізді. Мысалға, Жақсықылыш бұл Аралдан 10 километр жерде тұрған елді мекен. Белді өнеркәсіптің орталығы. Сол екі ортаға жол жоқ. Жол бар, аты бар да зат жоқ. 10 километр. Кеше ғана салынған ауыл емес. Инфрақұрылым жүріп тұр. Миллиард обороты бар өнеркәсіп тұр. Ауылдың ішіндегі құлазып жатқан нелерді өзіңізде жақын арада барып көріп қайттыңыздар. Қанша журналистер бар. Мысалға, Қазақстанда дамыған Родинаны айтсақ, Қызылорда облысындағы тұрған Қытай совхозды айтсақ, Швейцария сияқты. Олардың күнкөрісі егін шаруашылығы. Бізде Алланың берген сыйы, тұз, ақ тұз, алтын тұз, ырзық несібе, соны өңдеп, тек жерден қазып алып сатып отқан бай ахуатты өнеркәсіптің басшылары Жақсықылыш кентіне мойынсынып елді дамытуға атсалысып отқан жоқ. Ол шындық. Жақсықылыштың халқы бүкіл әлеуметтік ахуалды бірге көріп отыр, көтеріп отыр. Бас көтеретін адамдарды жұмыстан шығып қудалайтынға байланысты ешкім сөйлей алмайды, амал жоқ. Шыдап отыр. Бірақ ол қашанғы шыдауға баратын қайдан білейін. Осындай теріс әрекеттің салдарынан 2003 жылы үлкен көтеріліс болып, бүкіл өнеркәсіп жабылып, 5000 халық бірге шыққан еді. Бірақ көптеген мемлекет тарапынан ұсыныстар жасалып, әлеуметтік ахуал шешіледі деп айтылған еді. Жабылу қазан жабылу процесс, жаңа көтеріліс шаралар тоқталғаннан кейін қалып қойды. Халық әлге дейін жылда бас көтеріп, талап қойып, ахуалдар көтеріп жатыр. Мен жақын арада осы Арал ауданы осы жаңа жылдың алдында теңізді айналып қайтқанда Аманөткел елді мекенінде болды. 2000-дай халық тұрады екен. Балық шаруашылығымен, егін сондаймен айналысады. Бірақ ауылдың дамығанын көргенде мен жағамды ұстап қайттым. Спорт комплекстер, ресторандар, қандай әлеуметтік ахуал шешілген. Бірақ burada көп түкірсе көл болады дейді. Үкіметке, әкімге қарап отырмау керек. Халық елдігін істеп, мұрындық болып атсалысу керек. Көп түкірсе көл болады дейді. Ал менің үйім шетте деп, тек күнделікті өзінің мәпақасымен күн көрген халыққа ол дамуға жол ашылмайды. Ақжар плюс елді мекенде Садоводский коллектив бауықшы ұжымында 670 үй бар. 172 миллионға газ кіргіздік, 152 миллионға тоқ кіргіздік, су кіргізіп алдық. Ұсыныс жасап, мектеп салдырдық миллиардтаған. Алла берсе, міне жол түсейін деп жатыр. Бұл халықтың, елдіктің, бірліктің арқасы. Бір әкімге, бір үкіметке қарап отырмау керек. Заманауи дамыған елдерде сұраныс жасап, талап қою, елдік пен бірліктің арқасында көптеген ахуалдар шешіліп жатыр. Соның бір мысалы менің Ақжар плюсім. Алла берсе, жақын арада жилой массив дейміз ғой, сондай статусқа кіріп, көптеген әлеуметтік ахуалымыз шешіледі. Міне ана жылы 38 миллионға әкімшілік ойын алаңын салып берді. Осы тұрғанда 30 сотық жеріміз тұр. Оған комплекс салуға сұраныс жасап жатырық. 50 сотық жерімізге құжат рәсімдеп қойдық. Оған парк дейміз ғой, сондай салып балдарды ойнайтын, демалатын орындарын салуға жұмыстанып жатырық. Ал үйде келіншегіміздің қасында жатып барып, шай ішіп отырып, анау жоқ, мынау жоқ дей берсең,
тағы 100 жыл жоқ болады. Жүру керек, сұрау керек, талап қою керек, бірігіп жұмыс істеу керек. Әкімшілікте құзырлы мекемені жау көрмеу керек, солармен бірге атсалысып жұмыс істеу керек. Мен жағымпазданып отқан ештеңем жоқ, бірақ сол біздің сұранысымыз, талабымызды қолдаудың арқасында Өзбекстанда көптеген әлеуметтік ахуалды шешіп отыр. Ол шындық, ол аксиома. Көш жүргізіледі ағайындар. Бір күнде шешу бәрі мүмкін емес. Бүгінгі таңға дейін. Міне қазір ертең көктем басталады. Бау-бақша ұжымдарының ішінде жүру мүмкін емес. Жел соғады, тоқ сөніп қалады. Күн суытады, газ қыздырмайды. Қиын өте, қиын. Бірақ енді сондай 100 мың үстінде тұратын халықтың бір күнде әлеуметтік ахуалды шешу мүмкін емес. Бұл үлкен миллиардтаған қаражат керек. Бірақ болашақта міне Ақтөбе қаласының картасы сызылды. Құжаттары рәсімделді, дұрыс жұмыстанып, осы елдің әлеуметтік ахуалын шешеді деген ойдамыз. Бүкіл Ақтөбе қаласында 324-те бау-бақша ұжымы бар. Сорада әлеуметтік ахуалы шешілген қолмен бір бес-алты бау-бақша ұжымдары. Соның біреуіне менің Ақжар плюсім мақтанып тұрып, айқайлап тұрып айтамын. Кеше Бурабек, тағы сондай 2-3 бау-бақша ұжымдары. Ол тоқ кіргіздік, ол су кіргіздік. Жолдар салдыруға, әлеуметтік ахуалдарға шешіліп жатқан бастамасы. Бұл көштің басы, бұл мақтанышпен жақсы айтатын сауалдар. Әкімшілікті қолдауымен бірге жұмыс істеліп жатқан жағдай. Қалған бау-бақша ұжымдары өкінішке орай бардың күнін жоқтың зарын кешіп отыр. Өз күндерін өздері көріп отыр. Енді бау-бақша ұжымдары өздеріңіз де білесіздер ғой. 90 жылдары Совет үкіметі 70 жыл жасаған құлады. Содан кейін Қазақстан өз алдымызға мемлекет болдық. Өнеркәсіптер құлазыды, ауыл шаруашылығы құлады. Жұмыс көзі болмағаннан кейін көптеген ағайындар қалаға күн көру үшін көше бастады. Соның салдарында, мысалға мен жақында осы көптеген құзырлы мекемелермен ақылдасып кеңесіп отырамын, ой бөлісеміз. Сонда Астана қаласын айтты. Астана қаласында бау-бақша ұжымдары қазір жоқтан қасы, біреу ма екеуі қалған екен. Өйткені сол бау-бақша ұжымдарының орнына қаланың картасына кіргізіп, әлеуметтік ахуал шешіліп, қала салынып, соларды халыққа берген екен. Астана қаласында бау-бақша ұжымының әлеуметтік жаңағыдай, Ақтөбедегідей, тағы да басқа қаладағыдай, Шымкент, Қызылордағыдай, Оралдағыдай бейнеті ештеңесі жоқ деуге болады. Шүкір, жақсы шешілген. Халық үймен қамтамасыз етіліп отыр деуге болады. Бұл сауалда осында мен Қыран деген інім бар. Ол да бірлік қоғамдық мүшесі. Сол кісі екеуміз Ақтөбе облысы әкімшілігіне кіріп, Хромтау ауданы әкіміне кіріп, және сол жаңа Көкбетті елді мекенінің әкіміне кіріп, осы ұсыныс жасағанбыз. Алланың берген сыйы. Ақтөбеден 50 км трассының бойында, және солға қарай 10 км жүреді. Газ кірілген, тоқ бар, мектеп жабық тұр. Бар құласып қалған елді мекендердің бірі. Біз соларды осы дамыту үшін сұраныс жасап жұмыстанып жатырық. Барам деген адамдарға 45 сотық әкім жер беруге дайын. Алла берді, балдарыңызбен барып жатсаңыз, мектеп ашуға дайын. Медициналық көмек жасауға әкімдер қолдаймыз деп отыр. Құзырлы мекемелер, милиция участковыйлар жұмыс жасалады. Мында жатып, бардың күні жоқтың зарын көргенше дамып, мал шаруашылығын дамытуға өздерің үшін тағы да көп шаруа істеуге жол ашық. Біз сіздерді соған шақырамыз. Маған осы тікелей телефонымызға шықсаңыздар, соған жер алып беруге, тағы да құжаттарымды рәсімдеуге, қолдауға біз қай кезде дарымыз. Бұны бізді облыс әкімшілігі, Хромтау ауданы әкімшілігі, жергілікті әкімшіліктер қолдап отыр. Бірігіп, өзіміздің болашағымызды істеуге, дамытуға жұмыстан ағайындар. 16 шақты шаңырақ бар, сондағы ағайындар Ақтөбе қаласына қатынап жұмыс істеп жатыр. Ол шындық. Келе жатқанда, сол мен барып қайтқанда, мал ұстап отқандар бар, өздерінің ағарғанын, құртын, майын әкеліп қалаға өткізіп, онда ақша қылып отыр. Ол шындық. Тек burada бір ғана минусы, мектеп жабылып қалып отыр. Ал егер балаларыңмен, жанұяларыңмен баратын болсаңыздар, бірінші алла, биыл күзге дейін тұрған мектепті абаттандырып, әкімшілік жұмыстануға дайын, қолдауға дайын, әлеуметтік ахуал шешуге дайын. Көтерме ақша мемлекет тарапынан бұған қарастырылмаған, бірақ сөйтіп көшіп барып жатса, өтінішпен облыс әкімшілігіне үкіметке шығып
ауылды дамыту программасы бар, жұмыстануға болады. Бірінші Алла. Арал теңізі енді өкінішке орай бұрынғы тоталитарлық заманның теріс әрекеттерінің салдарынан болған. Арал теңізінің Амудария мен Сырдария өзендері сумен қамтамасыз етіп келген. Біздің бала кезімізде Амударияны бұрып 60 жылдар Қарақұм каналына бұрып жіберді. Сырдарияға байланысты су тапшылығына қазір Қырғызстан, Өзбекстан, біздің оңтүстік өңірлер, соның ішінде Қызылорда облысында күріш егу керек, халықтың күнкөрісіне, халық санының көбеюіне байланысты су пайдалану өте көп. Арал теңізі құрғап кетіп барады. Осы 25 жылы жаз айында және қыстың күні жаңа жылдың алдында 2 рет видеосъемка жасап барып қайттық. Журналистермен де, елді жерді білетін адамдармен де атсалысып. Теңіз тартылып кеткен, 9 очко деген жаңа өлі теңізбен бүгінгі біздің солтүстік теңізімізді бөліп отқан зеден су, көлдер кеуіп кеткен, дарияда су жоқ. Мына Қасым-Жомарт Кемелұлы онда сөйлегенде және халыққа үндеуінде 20 түрлі балық өсіп жатыр деді. Бұның бәрі құзырлы мекемелердің жалған ақпарат беру салдарынан болып отқан жағдай. Бұның бәрі жалған. Бұны мен үкіметтің алдында да, заңның алдында, Алланың алдында да бойыма көтеріп айтуға дайынмын. Бүгінгі таңда өкінішке орай теңіз осылай тұратын болса, енді 5-10 жылда Арал теңіз емес, Арал құм болып тарихта қалады. жылы бұл заңнама, Арал экология аумағы, бұл тек қана Арал өңірінің халқы емес. Қазақстанның, Орта Азия мемлекеттерінің ахуалы, бейнеті. Сол кездегі заң мемлекет тарапынан президенттің шығарған шешіммен, заңымен Арал экология аумағында тұратын халықтың ахуалын шешуге заңнама шықты. Ол үстеме көмек ақшалар, ол медициналық көмек, тағы көптеген ахуалдар. Өкінішке орай 98 жылғы тоқыраулар кезінде осы көптеген заңнамалар тоқтап қалды. Біз бүгінгі таңда петиция көтеріп, осы тұрғанда 35-36 мыңдай қол жиналды өңірдегі. Осы өңірдің әлеуметтік ахуалын шешуге байланысты Қазақстан Республикасы заңында көрсетілген Конституциясында құзырларымызды қайттан күшіне мініп, елдің әлеуметтік ахуалын шешуге сұраныс жасап отқан жағдайымыз бар. Осы Арал экологиялық ахуалына байланысты, біздің орталықтың сұранысына байланысты 2025 жылы жалпыұлттық социал-демократтық партияның қолдауымен Қазақстан Республикасы парламент мәжіліс ғимаратында 5-6 министрліктердің қатысуымен, журналистердің қатысуымен, парламент мәжіліс депутаттарының қатысуымен дөңгелек үстел өтті. Осы отырыс барысында экология министрлігі, Кентау қаласының, Түркістан облысының әкімшілігінің депутаттарының 2 жылға өткізген мониторинг тексерісінің арқасында Арал экологияға ахуалының әсер ететінін көрсете отырып, 30% жеңілдік алуға шешім шығарғанын айтты. Бұл өте дұрыс, қуанышты жағдай. Енді сол экологиялық ахуалдың ортасында отқан Қызылорда, Ақтөбе облысының мәслихат депутаттары, Арал, Қазалы, Шалқар аудан мәслихат депутаттары осы халықтың ахуалын көтеруге қандай жол байлау жасалып тұр? Не себепті өзінің елдерінің әлеуметтік ахуалын көтеруге мұрындық болып атсалыспайды? Мысалға, сол отырыс барысында социал-демократтық партияның басшысы, сіздер бірінші Арал экология ахуалының әлеуметтік ахуалын шешіңіздер деді. Өйткені Арал экология ахуалы 3 зонаға бөлінеді. Ондай экологиялық жерлер көп екенін көрсете кетті. Аралтұзға келетін болсақ, Аралтұз бұл 100 жылдық тарих бар үлкен өнеркәсіп, бая қуатты өнеркәсіп. Сонда туып өстім, әкем сонда қызмет жасады. Қызылорда облысының бюджетін жауып келген өнеркәсіп. Аралтұз ана шеті Мурманск, мына шеті Афганистанға дейін тұз беріп келген. Таза ас тұзын беріп келген. Мына тұздың қасиеті
басқа мұнай көмірді алатын болсақ 100 жылдап 200 жылдап уақыт керек. Тұз 20-25-30 жылда химиялық реакция жүреді, тұз өніп қайттан пісіп шығады. Значит, шексіздік деген. Бірақ соған балта шауға болмайды. Бүгінгі таңда өнеркәсіп басшылары тұз қазу технологиясын өрескел бұзып отыр. Тұздың астында, көлдің астында астрохлорид деген болады. Бұл тұздың тамыры. Оған балта шауға қол тигізуге болмайды. Тұз өспейді. Соның салдарынан болашақта мына ас тұзы жоққа шығуы мүмкін. Бұған жол бермеуіміз керек. Бұған байланысты біз Қазақстан Республикасы көптеген құзырлы мекемелеріне сұраныс жасап, талап жасап жатырмыз, қойып отырмыз. Бірінші сауал, тұз қазу процесінің мемлекетке, халыққа теріс әрекеті, тұзды жою. Және де өнеркәсіп 100 жылдық тарихы бар, мақтанамыз. Өнеркәсіп қазір құлазып тұр. Цехтарға қаражат бөлінбейді. Ішіндегі технологиялық өзгерістер жасалмай отыр. Осыдан мен 83 жылы мектеп бітіргеннен кейін сол өнеркәсіпте жұмыс істегенмін. Кешегі 2008 жылға дейін көшуге мәжбүр болған. Соның нанын жедім, бауырларым сонда өсіп өндік. Мықты өнеркәсіп. Бүгінгі таңда енді қандай бұл орада тұз түсінуге болады. Тұз темірді де жейді, ағаш емес. Бетонды да жейді. Бірақ бай қуатты өнеркәсіп миллиард обороты бар. Соның дамуына қаражат бөлу керек. Сол елдегі Жақсықылыш кенттің халқының әлеуметтік ахуалын шешуге қаражат бөліп қарау керек. Бұл заң. Өкінішке орай елді халықтың әлеуметтік ахуалын шешуге, айлық көтеруге ешқандай жұмыс жасалып жатқан жоқ. 2005 жылы осы Жақсықылыш кентінің 8 айдай соц пакет дейміз, ол пенсионы, тағы медициналық қаражат бөлінбеу салдарынан мемлекетке, құзырлы мекемелерге талаппен, сұраныспен шықтық. 3 министрлік, еңбек қорғау, қаржы министрлігі, жаңа медицинаға байланысты шешім шығарып, өнеркәсіптің теріс әрекеттерін нақты көрсетті. Бүгінгі таңда төленді, бірақ соның ішінде өнеркәсіптің техникалық дамуына қайттан қаражат бөліну талаптары орындалмай отыр. Тұздар халық шаңның ортасында істеп отыр. Тамақ ішетін орындары, істелмеге жарақат жасалма, жұмысшының жұмыс істейтін ахуалдары шешілмеген. Бұл 21-ші ғасыр, кибернетика заман. Жұрт космосқа ұшып жатыр. А біз сол өнеркәсіптегі жұмыс істеп жатқан ағайындар, бауырларым, менің бауырларым, менің туғандарым. Амалсыздан төмен айлық болса да күнкөріс үшін жұмыс істеп жатыр. Бірақ қаншама денсаулықтарын құртып жатқан, ол бір Аллаға мәлім. Өкінішті. Тілгетті енді айтатын болсақ, қазіргі таңда мен Конституцияға келіспейтінім, жай ғана мысал, малды ала салайықшы. Түйе боздайды, жылқы кісінейді, сиыр мөңкірейді, ит үреді. Алланың құдіретімен тек жыланда ғана екі тілі бар. Біз өзіміздің Алланың берген тамырымыздан, мына дүниеге келгеннен біліп өскен ана тілімізде сөйлеп талап қою құқымыз көп жерде шектелуге келейді деп тұр. Мына заңға байланысты көптеген түсініспеушіліктер, алауыздықтар туындауға жол берілетін сияқты болашақ. Өкінішке орай. Мысалға мен орыс қазақты бөлетін ештеңем жоқ. Ақтөбе қаласында маған ең жақын адам екі орысым бар. Оның біреуі Сергей Вишняк, облыстық мәслихат, және Александр Мандрикин. Қазақтың елдігіне болсын деп отқан бірден бір азаматтар. Қазақ болып туу міндет емес, қазақтың барын барлайтын қандай бір халық елін деп, жерін деп осы ел үшін атсалысып отыр. Ол шындық. Бірақ қазақ тілі мемлекеттік тіл, қазақ тілі ұлтаралық тіл болып, және құзырлы мекемелерде негізгі құжаттың 90%, 100% деуге де болады болашақта мемлекеттік қазақ тілінде жүру керек деп менің ойым да, сөзім де соған тоқтаймын. Соңғы осы 3-4 жылдан бері біз осы әлеуметтік ахуалдан бөлек, экология ахуалдан бөлек тарихи сауал көтеріп келе жатырмыз. Ол тарихи сауал Қарақұм құрылтайының 1726 жылғы болған биыл, міне Алла берсе 300 жылдығы Әбілқайыр хан Бұланды шайқасы. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы жаңа Қазақстан, жаңа тарих, айтылмай қалған тұлғалардың тарихи осындай өткен жылдардың несін айта отырып,
тарихқа кіргізуге, қазақ әдебиетіне, қазақ тарихына кіргізуге бастама айтып бұрындық болған еді. Осыған байланысты біздің бірден бір көтеріп отқанымыз ол Әбілқайыр хан. Ол көп жерде кіші жүздің ханы дейді, Әбілқайыр хан қазақтың ханы. Осы елдің сақтап жер бетіндегі 9-шы үлкен мемлекеттің құрылуына бірден бір мұрындық болған тарихи тұлға. Сол 1726 жылы осы 300-дің басы қосылып, Әбілқайыр ханды хан сайлап, Бұлант шайқасында 1726, одан кейінгі шайқастарда бүгінгі қазақтың даңғыл жерін сақтап қалуға бірден бір мұрындық болған тұлға. Осы Алла бұйыртса биыл 1726 мен 2026 жылы 300 жылдығын біз атап өткіміз келеді. Осыған байланысты Қазақстан Республикасының президентіне құзырлы мекемелерге өтініш жасап отырық. Жақын арада Арал ауданы әкімшілігінің қабылдауында болғанда да осы өтінішті айтып, осы тарихқа, қазақ әдебиетіне кіргізуге және атаулы мейрам есебінде атап өтуге ұсыныс жасап жатыр. Осыған ағайындар, көшбасшылар, азаматтар мұрындық болар деп ойлаймын. Және де көбісі ойлайды, біз көптеген кітаптар шығарып жұмыс жасап жатыр. Ол Ерефееваның Әбілқайыр хан кітабын қазақ тіліне аударып шығардық. Ол Әбілқайыр хан кітабы, кешегі құмда қалған кемелер, зұлмат заман кітаптары, және де осы қолдауларымен, осы Ақтөбе облысының зиялы қауымдардың, көшбасшылар, азаматтардың қолдауымен Орынбор қаласынан архивтен 500 дана старославянский беттерін алдырдық. Біздің бұндай сауалдарымыздың бәрінен бұрындық болып отқан осы көшбасшылар, Ақтөбе өңірінің зиялы қауым азаматтары. Және де сол кітаптар шыққаннан кейін амалымыз жоқ, газетімізді, кітабымызды әр жерге өткізіп, осы біздің орталыққа пайдалануға мәжбүрміз. Енді жаңа өзім айтып өткендей, президентіміз айтқан аты аталмай қалған тұлғаларды айта келеді. Соның бір тұлғасы Жаужүрек Мыңбала Сартай батыры. Енді мен Ақтөбе қаласын айта кетсем, біздің Ақжар плюс деген елді мекеніміз бар, биыл осы мәртебе алайын деп отыр, жилой массив деген. Соған байланысты біз сол Сартай батыр елдің тұлғасы, сол есім беруге сұраныс жасағанда Ақтөбе қала әкімшілігінен жұмыстанған едік. Өкінішке орай облыстық тіл жаңағы мәдениет бөлімдері осыған байланысты тоқтам жасағанын айтып отыр. Астана қаласына ол мәдениет министрлігі, сол аппарат басшылығынан өткен Сартай батыр тұлғасы бүгінге дейін айтылып, басы аталып көтеріліп келді, бүгінгі таңда тұлғалықтан алып тастады дейді. Бұның астарында не жатқанын мен түсінбей отырмын. Қалай қазақтың тарихын, бүгінгі елді құрған көшбасшылар тұлғаларды тарихи тұлғалықтан алып тастайды. Онда Әбілқайыр ханды алып тастаймыз, Абылай ханды алып тастаймыз, тағы кім бар? Ахмет Яссауиді алып тастаймыз. Мыңдаған қаншама біздің тұлғаларымыз бармыз ба, қазақтың елдігі жақ. Жәңгір ханды алып тастайық. Бұның астарында не жатқанын мен өкінішке орай түсіне алмай отырмын, және құзырлы мекемелерден осыған байланысты сұраныс жасағымыз келеді. Енді осы соңғы кездерде біздің орталыққа, азаматтық бастамалық орталығымызға сіздерді кім қаржыландырып отыр, үкімет па, грант алып отырсыздар ма шетелден дейді. Бірінші алла, осы біздің Экоақпарат газетіміз бар, онда Қайрат інім бар, бас редактор, өзім бар. Осы елдің әлеуметтік ахуалын көтеріп отқанда бізді ешкім қаржыландырып отқан жоқ. Міне ораза біз өзімізді өзіміз қаржыландырып, елдің әлеуметтік ахуалын көтеріп отырық. Енді жасыратын ештеңеміз жоқ, бір күн тойып ішеміз, бір күн тоңып ішеміз. Бірақ халықтың аманаты мойнымызда болғандықтан осындай жұмыс жасауға мәжбүрміз. Бірақ қандай бір жағдайда мен бір жақсының жақсылығын айтып, мерейі тасын дейді. Мен деген азаматтың артында арқа сүйер әйел тұрады, ана тұрады. Мен өзім Құдай қосқан қосағыма осы ахуалға араласып келе жатқаныма 20 жылдан асты. Сол барымды барлап, жоғым жақтап, шаңырағымды шайқалтпай тілекші болып отқан Жанар келіншегіме алғыс айтқым келеді. Бұндай азаматтардың бәрінің артында да анасы, әйелдері, жұбайлары, қыздары, қарындастары тұр.
Енді құрметті ағайындар, көш жүре түзеледі дейді. Осы біздің көтеріп отқан тарихи, экономикалық, экологиялық ахуалдарды сырттан ешкім істеп бізге бермейді. Елдігімізді, бірлігімізді істейтін өзіміз, ертең ұрпағымызға не қалдырамыз? Тұлғалы біздің тарихымызды ертең ұрпаққа жеткізу үшін соған ел болып атсалысып көтеру біздің азаматтық парызымыз деп ойлаймын. Соған бірігіп күш салайық, елдігіміз жасайық, бірігіп жұмыстанайық ағайындар.